Өңір тұрғындарынан күнделікті коммуналдық, тұрмыстық, білім, әкімдік қызметтер бойынша өтініш түседі. Бұл туралы облыстық цифрландыру мемлекеттік қызметтер көрсету және архивтер басқарма басшысы Марат Айнабеков айтты. Оның сөзінше, аудан қала әкімдіктерімен түскен өтінімдердің уақытылы және сапалы орындалуын қамтамасыз ету маңызды. Негізі мәселелерге талдау жасайтын болсақ, бізде дәстүрлі түрде электр жадығымен жабдықтау бойынша хабарласады. Одан бөлек осы жылы бізде мына тұрмыстық қалдықтар бойынша өтініштердің өсіп атқанын байқап отырмыз. Яғни бұл енді жалпымнан таза Қазақстан экологиялық акциясына байланыстырсақ, одан бөлек бізде негізгі өсім мына ветеринарлық қызметке байланысты. Дархан Сатыбалды қала аудан деңгейінде шешілетін мәселе облысқа жетпеу керектігін айтты. Өзекті кезек күттірмейтін мәселелерді созбалаңға салуға болмайды деген ол, жауаптыларға халықпен байланысты нығайту, өтініштерге дер кезінде жауап беруді тапсырды. Әрбір аудан қала әкімі мына жерде дұрыс обработка болмаса, дұрыс жауап бермесе, немесе орындалмаса, ана түскен өтініштер ертең күні сіздерге барады, сіздерден кейін бізге келеді. Көбісі мен анау аудандарға барғанда көрдім ғой, аудан деңгейінде шешілетін нәрселерді келіп маған келіп айтып отырады да. Ол соның бәрі осындайлардан басталады. Соған мұқият болыңыздар. Айта кетейік, өңірде 9 айдың қорытындысы бойынша өтініш 13% төмендеген. Түркістан және Кентау қалалары мен Төле би ауданынан қоңырау көп түседі, ал ең аз өтінім Сарыағаш, Созақ, Отырар, Мақтаарал аудандарына тиесілі.